Жаңа жыл қарсаңда пиротехникалық тауарлардың заңсыз саудасы қыза түсетіні жылдағы үрдіс. Елорда базарларының бірінде бір тәулікте осындай 800-ден аса тауар тәркіленген. Енді ішкі істер департаменті күн сайын пиротехника 2017 жедел алдын алу шарасын өткізіп тұрмақ. Яғни заңды елемей адам өміріне қауіпті тауарды саудаға салғандар жауапқа тартылады. Бұл Двумар Дауров есімді жігіт. Отшашу сатып оңай олжаға кенелуді көздеген оның базар ортасындағы саудасы көпке созылмады. Полиция қызметкерлермен тілдесу барысында әдеттегіде ештеңе білмеймін, тек сатушымын деп ақталды. Барлық сұрақтарға қожайын жауап береді. Мен тек сатушымын, сондықтан жауап бере алмаймын. Өзіміз бүгін ғана шығып тұрмыз. Двумардың тауары тәркіленді. Бәрі арнайы полигонға жеткізіліп, толықтай жойылады. Хош, жалпы Астана қаласы бойынша пиротехникалық затты арнайы лицензиясы бар 5 фирманың саудалауға құқы бар. Және отшашу далада емес, дүкенде сатылу тиіс. Оның өзінде кәмелет жасына толмағандарға отшашуды алуға рұқсат жоқ. Бұған заң жүзінде тыйым салынған. Заңды ескермесеңіз, айтарлықтай айыппұл салынады. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 483-ші бабы бойынша, бабына сәйкес кәсіпкерліктің түріне байланысты 5 айлық көрсеткіштен 45 айлық көрсеткішке дейін айыппұл төлейді, және тәркіленген заттың барлығы қайтарылмай тәркіленеді, жойылуға өткізіледі. Өткен жылдармен салыстырғанда биыл пиротехникалық тауарды заңсыз саудалағандардың қатары анағұрлым азайған. Әзірге отшашудан шаһарда зардап шеккендер жоқ, болмасын да. Сол үшін қазір полиция қызметкерлері мектептегі оқушылармен кездесіп, отшашудың қаншалықты қауіпті екендігін түсіндіріп жүр. Ал желтоқсанның 19-ында басталған пиротехника 2017 жедел алдын алу шарасы қаңтардың 3-іне дейін жалғасатын болады. Мейірлан Алтынбек, Қорғанбек Төреғожа, Ербол Дайыров, Хабар 24, Астана.